16-да 12-ші есеп. Комплекс санның модулін табыңдар. Бірінші есепте берілген комплекс сан бізде косинус 2 альфа минус ай синус 2 альфа. Модулі тең болады. Нақты бөлігі косинус 2 альфа, жорамал бөлігі минус синус 2 альфа. Яғни косинус 2 альфаның квадраты қосылған минус синус 2 альфаның квадраты дейміз. Тең. Бұл косинус квадрат 2 альфа, косинус 2 альфаның квадраты қосылған синус 2 альфаның квадратына тең болады. Синус 2 альфаның квадраты мен косинус 2 альфаның квадраттарының қосындысы 1-ді береді. Түбірасында 1, 1-ге тең. Екінші есебінде 1 плюс косинус 2 альфа қосылған ай көбейтілген синус 2 альфа комплекс санының модулін табу керек. Нақты бөлігі 1 плюс косинус 2 1 плюс косинус 2 альфаға тең, жорамал бөлігі синус 2 альфаға тең. Онда бұл комплекс санның модулін табу үшін 1 плюс косинус 2 альфаның квадратына қосамыз синус 2 альфаның квадратын және оның түбірін аламыз. Тең. Қысқаша көбейту формасының көмегімен бірінші жақшаны ашамыз. 1 қосылған 2 еселенген косинус 2 альфа қосылған косинус 2 альфаның квадраты плюс синус 2 альфаның квадраты. Арай, мынау косинус квадрат, косинус 2 альфаның квадраты мен синус 2 альфаның квадраттарының қосындысы бізге 1-ді береді. Ол мынау бірінші тұрған 1 мен 2-ге қосылып 2-ні береді. 2 қосылған 2 косинус 2 альфа. Тең. Енді мына тригонометриялық өрнекті түрлендіріп көрейік. Түрлендіру үшін бірінші 2-ні жақшаның сыртына шығарамыз. Жақшаның ішінде 1 плюс косинус 2 альфаның орнына косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфаны жазаламыз. Тең. Енді 1 санымен минус синус квадрат альфа 2-і косинус квадрат альфаны береді. Немесе оны былай деп те жазуға болады, былай көрсетуге болады. 2-нің өзін жазамыз. Мынау 1-ді косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа деп жаздық. Мынау 1-ді арғай косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфаны жазамыз. Жақшаны жабамыз, түбірді созайық былай қарай. Тең. Енді қарап отырсаңыздар, мынау синус квадрат альфа мен минус синус квадрат альфа екеуі қысқарады. Сонда түбірдің астында 2 көбейтілген 2 косинус квадрат альфа болады. Мынау косинус квадрат альфа мен мынау косинус квадрат альфа. 2 косинус квадрат альфаны береді. 2 2-ден 1 2 түбірдің астынан шығады. Яғни 4-тен түбір астында 2 шығады. Түбір астында 4-тің түбірінен 2 шығады. Косинус квадрат альфаның түбірі косинус альфаның модулін береді. Яғни тек қана оң сан шығу керек деген сөз. Квадрат түбірден. Жауабы осы. Екі көбейтілген модульдің ішінде косинус альфа. Келесі есеп. Үшінші есебінде бізде синус 4 альфа минус 1 плюс косинус 4 альфа көбейтілген ай комплекс саны берілген. Осының біз модулін табуымыз керек. Ол нақты бөлігі синус 4 альфа соның квадратын аламыз. Плюс дейміз. Енді мынау жорамал бөлігі 1 плюс косинус 4 альфа алдына минусымен. Оны квадраттайтын болсақ бәрі оң сан шығады. Сондықтан 1 плюс косинус 4 альфаның квадраты деп минусыз жазасақ болады. Тең. Синус
4 альфаның квадратын жазамыз. Плюс 1 қосылған косинус 4 альфаның квадратын жақшаны ашып, қысқаша көбейту формуласын пайдаланып жазайық. 1 қосылған 2 еселенген косинус 4 альфа қосылған плюс косинус квадрат 4 альфа. Бұл жерде синус квадрат 4 альфа мен косинус квадрат 4 альфа екеуі біргіп, бірді береді. Ол бір, мынау бірмен қосылып, 2 болады. Сонда бізде 2 қосылған 2 косинус 4 альфа қалады. Бұл тригонометриялық өрнекті де түрлендіріп көрейік. 2-ні жақшаның сыртына шығарамыз. 1 плюс косинус 4 альфа қалады. 4 альфаны 2 көбейтілген 2 альфа деп жазайық. Сонда түбірдің астында 2 көбейтілген жақшаның ішінде. Енді жақшаның ішінде мынау 1-ді косинус квадрат 2 косинус квадрат 2 альфа плюс синус квадрат 2 альфа деп жазуымыз қалады. Мынау косинус 2 2 альфа қос бұрыштың формасының көмегімен былай деп жазылады. Плюс косинус квадрат 2 альфа минус синус квадрат 2 альфа болады. Мынау екеуі бізге косинус 4 альфаны береді. Арай тең. Қараусаңыздар, тур алдыңғы есептегідей жағдай болып тұр. Мынау синус квадрат 2 альфа мен косинус, синус квадрат 2 альфа екеуі қысқарады. Біреуінің таңбасы плюс, біреуінің таңбасы минус. Сонда 2 қалады. Көбейтілген мынау косинус квадрат 2 альфа мен мынау косинус квадрат 2 альфа екеуі 2 косинус квадрат 2 альфаны береді. Сонда түбірінің астынан мынау 4-тен 2 шығады. Ал косинус квадрат 2 альфадан модульдің ішінде косинус 2 альфа шығады. Бұл жерде, яғни косинус 2 альфада модульден шығу керек. Модульде алыну керек, өйткені оң сан болу керек түбірден шыққан сан. Жауабы 2 көбейтілген модуль косинус 2 альфа болады модульдің ішінде. Бұл үшінші есеп. Енді төртінші есепке қарайық. Төртінші есепте бізде комплекс сан синус 6 альфа минус 1 минус косинус 6 альфа берілген. Көбейтілген ай. Осы комплекс санның модулін табамыз. Синус квадрат 6 альфа қосылған минус жақша квадраты ол плюс бұл кетеді. 1 минус косинус 6 альфаның квадрат деп бірден есіп жазасылайық. Тең. Түбірдің астында өрнекті ықшамдаймыз. Синус квадрат альфа қосылған плюс жақшан ашамыз. 1 минус 2 еселенген косинус 6 альфа плюс косинус квадрат 6 альфа. Мына жерде бізде альфа емес, 6 альфа болу керек. Тең. Мынау екеуі косинус квадрат 6 альфа мен синус квадрат 6 альфа екеуі бірді береді. Ол бір, мынау бірмен қосылып, 2-ні береді. 2 минус 2 косинус 6 альфа болады. Түбірдің астында өрнекті ықшамдаймыз. 2-ні жақшан сыртына шығарамыз. Жақшан ішінде 1 минус косинус 6 альфа қалады. 1-ді косинус 3 альфа, косинус квадрат 3 альфа плюс синус квадрат 3 альфа деп жазып аламыз. Неге? Өйткені қазір косинус 6 альфаны біз 2, 1 минус косинус 6 альфа деп қой. Ал косинус 6 альфаны 2, 3 альфа деп не істеуімізге болады, жазуымызға болады. Сондықтан косинус квадрат 3 альфа, синус квадрат 3 альфа деп жаздық. Арғай минус жақшаның ішінде косинус 6 альфаны біз косинус квадрат 3 альфа минус
синус квадрат 3 альфа деп жазыламыз. Баш айтқанда, мынау екеуі бізге 1-ді береді. Мынау екеуі бізге косинус 6 альфаны береді. Сонда жақшаның ішінде 1 минус косинус альфа тұр. Жақшаның сыртына 2-ні шығардық. Тең. Түбірінің астына 2-нің өзін жазамыз. Енді мынау жақшаның әрі тағы бір жақша болу керек. Жақшаның ішіндегі жақшаны ашамыз. Косинус квадрат 3 альфа плюс синус квадрат 3 альфа минус косинус квадрат 3 альфа болады. Мынау минус жақшаны ашқан кезде. Мынау 2 минус плюс болып кетеді. Плюс синус квадрат 3 альфа болады. Бұл жерде енді косинус квадрат 3 альфа мен косинус квадрат 3 альфа қысқарып кетеді. Таңбалар әртүрлі болғандықтан. Тең. Түбірдің астында қалатыны мынау 2. Және синус квадрат 3 альфа мен синус квадрат 3 альфаны қосқан кезде 2 синус квадрат 3 альфа алады. 2 көбейтілген көбейту модульдің ішінде синус 3 альфа болады жауабы. 2 көбейтілген синус 3 альфа.